елде болса бір тәулікте 1499 адам вирус жұқтырған науқастардың саны 71838 ге жетті көбі алматы қаласының тұрғындары одан кейін атырау облысы нұрсұлтан мен қарағанды облысында індет жұқтырғандар көп тіркелген ал емделіп шыққандардың саны 43401 болды сондай ақ соңғы аптада қауіп аурудан 210 адам көз жұмып қайтыс болғандар саны 585-ке жетті